Барлықтар общем-то барлықтарыңызға салам, және сіздермен бірге мен Дарни Барни, және де мен бүгін нуб болып Диасқа пранк ұстайтын боламын. Яғни достар, бүгін біз достар Диасқа айтқан болатынбыз, және де қазір тағы видео шығады ана үй туралы. Біз бүгін Диасқа айтқан болатынбыз. Мен типа қалаға кетіп қалдым жұмыстарыммен, бір табыс істе деп айтқан болатынмын. Енді бүгін Диасқа нуб болып пранк ұстайтын боламыз, және де мына қарды көріп тұрғандарыңыздай осы қармен не тоңдыратын боламыз қайта-қайта. Ал енді мен қолыма заттар алып кеттім. Ойбай, тоқтаңыздар. Мен мына қызыл тұмарымды өзім не істемейтін боламын, бүгін қолданбайтын боламын, өйткені нубтарда қайдан қызыл тұмар болсын. Так, орнына қойдың үстіне шауып жүр. Так, өсіп қалады, дами береді. Айтпақшы, мен келесі видеода айтатын боламын, ана жаққа новый остров не істеп жатқан болатын, жасап жатқан болатын. Так, Диас осы жақта ау деймін. Так, қарап көрейік. Және достар, мынандай қондырған болатын. Осындай, мен мынау кім машинасы? Ух ты, менің Эстоннан Диас ешек бас алған ғой. Банка қойып қояйын. Тың-тың. Так. Ана Диас ешек бас қайда екен, а? Пранк ұстап мен қайнататын боламыз ғой. Ал кеттік ал. Так, достар, сосын мына үйді көрсететін боламын. Так, кеттік ал. Ух ты, мә, выживать етіп отыр енді. Қасқа мынау кім та? Так, мына ағашта. Ей, сындырма, ей, ей, құр, ей. Ойбай, ой, бісміллә. Е, сен кімсің? Е, сен кімсің? Е, осы үйдің иесімін. Е, осы үйдің иесісің ба, иесі емессің ба, маған бәрібір. Е, мен креслода, мен креслода отырсам да сені айырып тастаймын ғой. Түсші креслодан. Има. Опа. Опа, мә саған. Е, ма. Е, мен осы садақ бар. Ё-моё, қаш, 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 қаш. Так. Жоғалса кімсің, е, құрыш бар. Не істеп жүрсің сен? Сен әкімсің бе сен? Қай ақтың, е? Басқа әкім де бар шығар, е? Қайдасың, е? Мен мұны үй менікі. Қай? Қай айтсаңшы? Мұны үй менікі, қырғыз. Ой-ла. Так, мына жерден шошып. Алсаң, алшы. Шошып жіберейік, шошып. Е, сенің атың кім, е? Сен не істеп жүрсің біздің қалада? Бісміллә. Жылдам не болып соншама ұрттың ғой, ешек бас. Сен бар ғой қазір түріңнен көрініп тұр. Адамның қанын қайнатасың. Аузың жап та сол жерде қойыңшы сен. Сен сол үйден шықпа сен. Что-то подразительный бар ғой. Подразительный ма не? Ху-ху-ху. Кеттім мен музейға бәрін құртайын. Достар, уайымдамаңыздар, ертең бәрін жасайтын боламын. Ал қазір келетін сияқты. Ей, музейға кеттім, музейға кеттім, музейға кеттім. Ей, анау естімей ма не? Музейға кеттім. Машинамен келіп жүретін еді ғой, машинамен қайта-қайта. Так. Е, ма, осы музейға күнде барады, мен барып қайтайыншы. Так, мына жақта не болып жатыр екен? Мында жолда тағы да бір. Бүгін қаладағылар үй үйіне жібердім бұл қаладағы. Осы суретті алып тастау керек еді. О, өте антон. Что? Так, анау келатын екен. Е, мына тағы да бір суреттер шықса ғой. Шықса. Е, мына Ей, тиме, тиме. Сақина. Тиме. Тиме. Ей. Кетші. Опа, Мона Лизаның суретін қойып қойған. Е, ма. Мона Лиза, мен жақсы көремін Мона Лизаны. Мына тас менікі. Жігітсің ба не? Е, мынаған шығуға бола ма? Е, мен мейлі. Е, тупой. Е, тупой. Түс. Е, ма, сен сол Мона Лизаға ғашық болып жүрсің. Фу, сен сол фу, Мона Лизаға ғашық болып жүрсің. Артың сүртсейші хотя бы. Достар, бәрі өтірік. Анау шығатын туалет емес екен ғой. Енді ағызатын жер жоқ қой, канализация да жоқ. Тупой. Ё-моё. Сен негізі ойлап жүрсің. Е, сен деген қылмысшысың, сен деген сақина ұрлап кеттің мұражайдан. Ема. Ема, мен алып алған екен ғой. Құрай, мен қоямын қазір. Сен ғой ұрлап кеткен, сен алмаз ұрладың, тағы да не бар? Қылыш ұрладың. Ешек айтпайды да, вообще салдырып. Салдырып айтпайды да, ешек. Ешек бас. Ей, чё мен мас. Ой. Сен де, ей, сен менен көп тұтқын жасадың, тұтқындық жасадың. Ей, менің ласточкамды қарашы. Анау. Е, анау. Қызылайды қарау. Ей, басқа біреу. Осыдан шошаңдап жүр, түсіндің бе? Таяқ тисін менен, түсіндің бе? Атың кім сенің? Так, мынау кімнің үйі екен? Мына көк үй маған ұнап тұр. Е, тупой, ол әкімнің. Е, ол Дарынның екінші үйі. Е, тупой, шық. Қайда екінші мен ой сатып салдым ғой Арсеннің. Так, Арсеннің үйіне барайын қазір. Мына үйді бұзған. Уайымдамаңыздар, ертең қайтадан салып аламын. Ема, анау қазір бычытын шығарады. Бірақ ол екінші үйін Арсенге сатып жүреді ғой. Мә, мен де тупоймын, алжыған бар. Е, не істеп жатсың? Шық, шық. Отырғыштар менікі, отырғыштар менікі. Сосын әкім. Опа. Әкім, әкім, ойбай. Не, білмеймін. Сосын сен әкімнен таяйсың, түсіндің ба? Ма. Мен саған подарка. Ой, черт. Сен ертең Дарын қайтам. О! Телевизорын сындырып алдым. Е, ама. Маймыл қосылмай қалды. Е, қосылмай қалды. Ой, өлтірме. Қосылмай. Сен вообще маған атыңды айтшы, кімсің сен вообще? Топас, ну. Топассың вообще. Е, хечот. Бам. Мен өлтіресің ба, чё там не істейсің? Е, болды, сен болды. Ана қазір мына отқа өртеймін, түсіндің ба? Артыңды қысып жүр, түсіндің ба? Серьезно, сен отыр. Ойбай, көтім, көтім, көтім. Е, артыңды қысып жүрші, өтініш. Е, Бар ғой. бұның бәрі Шыдай пранк. алмай кеттің. Е, тыныш, пранк. Қойшы. Сен кімсің вообще? Тоқта, көретін болсын. Ей, ұрма. Көретін болсын. Ой, мал, Ей, ей, ұрма, кет бар. Видео ғой, ютубқа. Ал енді достар, бүгін Диастың қанын қайдатып пранк ұстадық. Чё там, реакцияң қандай? Ой, білмеймін, бір таза топас адамды көрдім бе, мынау да бір дарын сияқты ғой деп ойладым. Е, тупой. Кетші. Өтірік. Чё там, реакцияң қандай? Жыныңа тидің ба? Конечно. Қаным қараяйын деді ғой. Ешек бас жамандағаның не? Бір сау демейсің ғой аналарды. Отқа өртейін деп қойдым. Өзің бар ғой, ана мұражайдағы сақина алып кетейін деп жатсың ғой, ешек бас. Е, қоймашы. Байқамай алынып кетті. Ой, е. Шынымен де өртейін деп жатсың сен. Ё-моё. Е, сонда мен не пранкім білдірмесем, сен мені өртеп тастайсың ба не? Конечно. Енді білмей қалып. Ал енді достар, сау болыңыздар. Осымен видео аяқталды. Сау Пока-пока, болыңыздар. чао. Пока-пока, чао. Чао, чао, чао.